Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Жігізат достар. Бүгінгі видео өте керемет видео болады, өйткені біздер енді білесіздер, ютубер Dazzle KZ'тің турнирінде қалай ойнағанымызды айтатын боламын енді достар. Біз бұл турнирді жестко ойнадық достар. Тәштет деген мен де сәл сіздерге видео түсірдім енді. Содан кейін достар, мен де сәл телефон қатып енді видео түсіргеннен кейін бір бәле қылып сіздерге осы видеоны алып келіп отырмын достар. Давайте сіздер осы видеоға лайк басыңыздар, арнама тіркеліңіздер достар. Короче, біздер бірінші каткада біздер енді сәл қорықтық достар, енді сәл дірілдеп былай қорықтық. Осы кезде енді біздер дейтін, қараңыздар, сопка сәл қатып жатыр. Осы кезде обсерваторияға қарай шыққан болатынбыз. Біздің бір игрок кірмей қалды. Біздің гильдияда Арым Адикош деген білетін шығарсыздар, сол кірмей қалды енді. Соған байланысты біздер 3 адам болып атыстық. Ал осы каткада кім ұтқанын сіздерге айтып берейін. Біз ұтпадық достар, біз топ 3 алдық клоктаурда, короче. Өздеріңіз көресіздер оны. Ал топ 1 кім алғанын айтатын айтсам, өйткені мен топ 1 кім алғанын ол жағын түсінбедім сразу. Енді сәл жынданып шығып кеткен болатын достар. Еще мен слотында ауыстырмағанмын, енді оған байланысты емес. По-любому достар, слотында ауыстырмадым бір жағынан. Біздер барлық катка осы обсерваторияға түскен болатынбыз. Мен сіздерге екінші раундты көрсетемін. Неге десеңіздер, екінші каткада енді біздің гильдияның лидер адмирал қататын болса видео түсірмей қой деп короче ұрысқан болатын. Содан кейін мен енді сіздерге үшінші раунд технический, үшінші раундты ешкімге айтпай түсірген болатын. Давайте достар, енді мен сіздер үшін осы видеоны түсірдім, ал сіздер мен үшін тегін лайктарыңызды бассаңыздар болды. Енді достар, бізде осы раундта өзіміздің гильдияның лидер адмиралдың составы өтіп кеткен болатын. Міне, короче, біздер 2 состав қатысқан болатынбыз Dazzle. Осылайша біздер короче осы каткада в общем кімдер ұтады, 3 раунд болады. Осы каткада адмирал ұтады, ал екінші катка мен сізге түсіре алмадым, жаңа айтып кеткенімдей. Екінші раундта біз ұтамыз достар. Екінші раундта біз ұтамыз. Осылайша біздің көріп тұрғаныңыздай, менің қараңыздар, жанымда 2 тиммейтім, осы екеуі короче ұтып тастады. Енді мен інілерім достар, красавчиктер, қанша дегенмен жестко ойнайды достар. Короче, енді осылар енді короче достар, мен ұтылып қалдым. енді қалай десеңіздер, енді айтпақ қойын, потому что мен екінші раунд енді оны қатып ондай болған жоқ. Просто короче біздер қалай айтсам болады, ол кезде қаяқта екенімді есімде жоқ. Біздер қалай өлгенім есімде жоқ. Короче вроде достар, дұрыс. Вроде достар, біздің 2 состав кездесіп қалды. Екінші раунд 2 состав кездесіп қалды да, атысты біздің состав қашып кетті, атеке қашып кетті. Соның арқасында топ алды. Ал біздің екінші состав ise пайджи ұтылып қалды, бір Dead деген бір командада ұтылып қалды, короче. Ал біз ise сол команданы мына екеуі ташт еткен болатын. Давайте осы видеоға лайктарыңызды басыңыздар, ал біз өзіміздің видеомызды бастаймыз. Енді достар, біздер екінші раундта ұтқанда реакция прям жесткий болды достар. Енді прям айқайлап кеттік, потому что біздің гильдияда біздің арманымыз осы еді негізі осы ойында. Біздер осы Free Fire ойында достар, Қазақстанның турнирінде, яғни Бразилияда топ 1 алып, черлар сияқты Қазақстанның атағын көтеру болған болатын. Ал біз есе осылай жартылап көтеріп жатыр. Ал сіздер есе достар, давайте мен позор қылмай осы видеоға лайктарыңызды басуды ұмытпаңыздар. Біздер осы катка ұттық та. Енді достар, 3-ші раундты айтып кетейін сіздерге. 3-ші раунд короче айтпаймын достар, қызық емес болып қалады деп ойдамын. Так что до конца көріңіздер. Ең қызық раунд 3-ші раунд болды, потому что 3-ші раунд ташт еттік достар, просто ташт еттік. Екінші раундта просто қуандық та, 3-ші раунд сразу кеттік достар. Мынандай ғой, короче рейтингта ма видео түсіресің, челлендж орындайсың. Короче, жай өзің челлендж орындасаң рейтингті топырақ кетесің, ал видео түсіріп несесең аламайсың. Бізде тоже сондай болды достар. Видео түсірмедім, бірақ әкеттік, ал видео түсіргенде аламадық достар. Бізге осы да болады, бізде 1 киллің 20 point болады. Енді достар, қайттан бір раунд болады деп жатыр. Енді білеміз достар, енді осы видеоға лайктарыңызды басуды ұмытпаңыздар. Конкурстың жауабы, егер де осы видеоға лайк бассаңыздар, ендігі видеода конкурстың жауабын шығаруым мүмкін. Так что тез лайктарыңызды басыңыздар достар. Енді біздер осылайша ангар жаққа ұшып кеткен болатынбыз. Ангар жаққа ұштық достар. Енді егер де сіздерге мен сөйлеп отырғаным қызық емес болса, комментарий сөйлеп түсірмей қой, просто музыкамен болмаса өзім. Енді достар, короче, мен осылай менде пинг қатып кетті. Короче, мен сендерге атысқан жерін көрсетем, потому что бұл видео жарты сағаттай болды. Короче, бізде аз адам болды, 6 отряд кірем деп отыр еді. Ал сол отрядтың бізде 3-4 ғана кірді. Так что мен сіздерге қазір отрядтар кіріп атысқан жерімізді көрсететін боламын. Мен
Достар, міне осы кезде біздерді Дед Алмаз деген адамдар әріп тастады. Ну красавчик, потому что нормально өзі скиллорсты, ал бірақ чит қолданған жаман болды. Қандай чит десеңіздер, білмеймін оның аттың қандай екенін. Ну стенкадан стенка өтіп кетеді. Еще бір атса, достар, короче, барлық қыпысын жеп тастайды. Оны видеоны ақырында көретін боласыңдар. Біздің атып тұрған топ барды, адмирал короче, адмирал топ бар атып тұрады. Сол кезде бір оғы атып адмирал қыпысын жеп айырып тастаған болатын. Енді достар, бұл раунд, 3-ші раунд, екінші қайттан мен бөлім түсірем. Неге десеңіздер, ол читтер болмайды деді достар, потому что чит қолданған кейін сәл білмей қалды, шатасып қалды, сондықтан да тағы да болады деп жатыр. Енді достар, енді қызық болса көріп кетіңдер. Мен осы кезде мен жанымда адам бар екенін вообще білген жоқпын достар. Потому что аяқта екеу деді, анау достар, анау мен тимейттарым, інілерім маған екеу деді. И мен оның нақтағысын көрдім, ал ол нақай жүріп кеткен, көпірдің астымен кеткенін көрдім. Бұл мен артынан келеді деп ойлаған жоқпын. Достар, 1 килдің 20 point болғандықтан менің інім, ана БВД деген інім, таш жерінім, короче, сол Давид етпейді, біреуді қаққан, еще Давид етпеген. Біз осы кезде Деят гильдиясының лидерімен бірге бір катқа түсқанбыз. Еще мынау алдынан шығады ғой. Мен осы кезде кәдімгі топ ететтім, потому что енді турнирге бірінші рет шығып тұруым, менің именно бірінші рет шығуым. Содан кейін сәл топ ететтім. Еще видео түсіп тұрды. Короче, мен осы кезде ұтыламын. Мен сіздерге қайға түскенімді және де қалай жауап еткенімді қазір осы видеоға айтып бердім. Короче, ұтылдым достар. Осы кезде, короче, жаным шығып бір бәле істеп кеттім. Меніңше көресіңдер ғой екіншісін. Так, достар, енді осы кезде біздер дейтін мұнан ішінде бір адам болып біздің ана Астрэшер деген тимейтіміз өлтіріп тастады. Енді оны білмеймін, өзі рандомный кірді. Короче, мен осылайша осы жақтан грена атамын. Ал осы кезде ол менің гренама бір 100 жанында келеді и БВД деген таш жер інім просто алып тастайтын, қараңыздар. Ол көрдіңіздер ме? Болды. Міне, өте керемет алып тастады. Просто жестко. Ол кім десеңіздер, Дазл Кизеттің інісі. Пайды соның аккаунт айтып білемін, мен соның аккаунт екенін. Ал Астрэшер қалай бұяға келген? Пресіға таласып осы жақта отырған болатынбыз. Міне бізде тактика қорып даже осылайша отырған болатынбыз. Тактика қорып, короче, Деят гильдиясының 2 еуроға қалды достар. Алмаз деген біреумен и Зай деген біреу қалды. Достар, и бұл раундта біз аптырған топ барды алмай қаламыз, потому что анау читер достар. Кейін өзіңіз өз каткада байқайтын боласыздар енді. Қандай айырмашылық байқасыздар және де сол читтің атын кім біледі, комментарийге жазып кетіңіздер. Және де ол читер ма, читер емес па, соны жазып кетіңіздер. және де менің қараңыздар, екі інім, Нура деген інім, Ташшер, Ильяс деген інімді тоже Ташшер. Потому что достар, екінші раундта топ барды, солар алды ғой. Неге десеңіздер, қараңыздар. Былай болды, в общем, біздің отрядтың бір адамы мен короче кетіп бара жатқан жерімнен арттан атып мен қақта екенімді білді. Қақтан екен білмеймін, әйтеуір білді. Сөйтіп артыма атып мен қуатқан болатын. Сөйтіп, короче, біздер ұтылдық, на екеуіне қашып кет деген болатын мен, потому что олар отрядты ойладым, мен ағамның отряды слабый емес. Так что қашып кет деген болатын, короче, атысқан кезімді көрсететін боламын. Достар, енді осы кезде біздер қайтадан Деяттың гильдиясындағы бір баланы өлтіретін боламыз. Олар, кстати, мен екеу десем, олар үшеу екені осылайша менің Ташшер інім біреуін құлаттырған болатын. Енді мен ұтылған кезім көрсетпеймін. Енді ішің ашып отыр ма деген сөз болмасын. Көрсетсеңіздер көрсетемін. Короче,
олар бас үйден, короче, білмеймін кім қалай атайды, сол жақта атып кеткен болатын. Достар, короче, мен сіздерге сол читерге қандай читер екенін көрсететін боламын дәл қазір. Короче, достар, осы кезде менің ағамды осы читер өлтіріп кететін болады, қараңыздар. Енді қалай десеңіздер, қазір өздеріңізден көрдіңіздер ма, бір оқ атады да еще мынаяқтан стенкадан өтіп кетеді. Ол ешқандай да менде пинг болған жоқ. Мені қараңыздар 60, 70, 80 ұстап тұр деп ойлаңыздаршы. Ағам мені құлаттап оның тағы да бір тимейт, енді білмеймін кім екенін. Енді ол сәл тупить етті енді. Қараңыздар, осылайша ол әкеткен болатын. Біз қатты жинанып енді бірінші орынға таластық. Кім ұтады? Сол бірінші орынды кім ұтқанын етірақ көрген кезде осы видеоға лайктарын басыңдар. Және де ендігі видеода мен сол шығарғаннан кейін, достар, мен сіздерге жорстық контент әкелетін боламын, уәде беремін. Ода көп контент болады деп ойдам. Енді контент видео болады деп ойдам. Давайте сіздермен бірге болғанға кетеді. Амандықта жүздескенше сау болыңыздар. Дендеріңіз сау болсын, ешқашан да ауырмаңыздар. Давайте.